Қазақстандағы бірегей қаржылық орталықтардың бірі Сбербанк Apple Pay байланысыз төлемдерін іске қосты. Аталмыш қызметті Apple құрылғылар бар барлық тұтынушылар пайдалана алады. Яғни енді банк картаңызды қолданбай-ақ смартфон болмаса, қолыңыздағы смарт сағат арқылы кез келген тауарды сатып ала аласыз. Сбербанк Казахстан запустил масштабную программу диджитал трансформации. Сбербанк тұтынушыларға мобильді төлемдер құрылымын толығымен өзгертетін Apple Pay құралын ұсынады. Apple Pay сатып алу төлемдерін жылдам әрі қауіпсіз жасауға мүмкіндік береді. Бұдан былай міндетті түрде төлем картаңызды өзіңізбен бірге алып жүрудің қажеті жоқ. Байланыссыз төлем жасау үшін айфондағы валет жүктемесі болса болғаны. Ондағы қосымша белгісін қосу арқылы картаны сәйкестендіре аласыз, немесе Сбербанк онлайн қосымшасы арқылы жүкте аласыз. Қазақстанларына келген дербес құралдың көмегімен кез келген тауарды байланыссыз төлем жасау арқылы сатып ала аласыз. Ол үшін қолыңызда Сбербанк картасы біріктірілген Apple смартфоны болмаса, смарт сағаты болса жеткілікті. Яғни телефоныңыздағы Apple Pay Touch ID немесе жандағы батырманы екі рет басу арқылы алғыңыз келген тауарды алуға болады. Ал iPhone X-та Face ID арқылы төлем жасалады. Транзакцияны өткізу үшін адам өзінің қолтаңбасымен немесе өзінің бет әлпетімен әр операцияны растау керек. Құрылғыңыз сіздің картаңыздың ақпаратын сақталмайды. Ол тек қана картаңызға арналған бір бөлек идентификаторды сақтап, соны банкке береді. Бүгінде 1 700 000-ға жеткен Сбербанк клиенттерінің таңдауы картамен төлемге түсіп отыр. Мәселен, соңғы 3 айда Сбербанк карталар бойынша жасалған операциялар қолма-қол ақша беру операцияларынан асып түскен. Ал Қазақстан нарығында байланыссыз төлем жасауға мүмкіндік беретін POS терминалдар 65% құрайтынын ескерсек, банк қызметтерін қолданудағы жаңа технологияларға деген сұраныс арта түспек. Лимор Асалиев, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.